конституциялық сот пен жай соттарды салыстыруға болмайды. Бізде әлі күнге дейін қоғам арасында сондай бір шатастыру бар. Конституциялық сотты көп азаматтар соңғы сот инстанциясы ретінде таниды. Өйткені бұл екі органның шешетін мәселелері екі бөлек. Мысалы үшін конституциялық сот ол белгілі бір дау бар, әлгі дауды реттейтін заңдар бар. Сол заңдарды қолданып судья істі шешеді, шешім шығарады. Ол істі шешу үшін белгілі бір мән жайларды зерттейді. Адам кінәлі ме, кінәсіз бе? Оған 5 жыл бере ме, 3 жыл бере ме? Қандай түзету мекемесінің түрін береді? Оның бәрі жай сотта шешілетін мәселелер. Ал конституциялық соттың беретін бағасы ол заңның өзіне, істің мән жайларына емес. Ол нақты адамның ісін қарамайды. Ешкімді соттамайды, ешкімді кінәлі, кінәсіз деп таппайды. Бұл жерде азаматтың дауы заңның өзіне айтылуы керек.